Патша көңілді көрермен, ассалаумағалейкум. Бүгінгі қызықты дерек батыр Бауыржан Момышұлы туралы болады. Желтоқсан айының 24-ті күні туған, жайшылықта сабырлы, ал майданда аса қатал болған деседі. Бала кездегі лақауаты шаңт емес болған, біреу білсе, біреу білмес. Алғашқы еңбек жолын ұстаздықтан бастаған, 1928-1930 жылдары бастауыш мектепте сабақ берген. Әр саланың игеріп әкететін ерекше қабілетінің арқасында Шымкент өнеркәсіп банкінің экономисі болып та қызмет еткен. Қаржылық сауатты Момышұлы әскери саланы да тастамай қатар алып жүрген. Соғысқа дейінгі жылдары әскерде өнермен талайды тәнті еткен. Ат үстінде қылышпен ойын көрсетуде асқан ептілік танытып, Буденнидің көзіне түскен. Екінші дүниежүзілік соғыста генерал-майор Панфилов басқарған әйгілі дивизиясының құрамында 1941 жылдың қыркүйек айынан бастап қатысты. Бауыржан Момышұлы Москва үшін шайқаста 207 рет ұрысқа кірісті. 1945 жылдың 16 қаңтарында Алматыға келген Бауыржанды Мұхтар Әуезов, Қаныш Сәтбаев тағы басқа ғалымдар соғыс туралы әңгіме лекция өткізуге шақыртып, кездесу ұйымдастырады. Осы дәрістің стенограммасынан кейін «Соғыс психологиясы» деген атпен кітап болып басылды. Қанқұйлы соғыс уақытында дивизия басқарған екі ақ қазақ болған. Біріншісі Бауыржан Момышұлы, екіншісі Әбілқайыр Баймолдин. Соғыстан кейін 1950-1955 жылдары полковник шенімен Совет армиясы әскери академиясында сабақ береді. Совет одағының генералдар алдарында дәріс оқыған асқан стратег, психолог, шешен, тапқыр полковниктің кәсібилігін бірден мойындайды. Батыр, ақын, алаштың арысы Мағжанды өз көзіммен көрдім деп те осы кезде айтады. Бауыржан Момышұлы 1962 жылы Фидель Кастроның шақыруымен Куба еліне барды. Кейін 1963 жылы тағы бірнеше мәрте шақыртумен арнайы сапармен барып қайтты. Бір айта кетерлігі, Куба елінің саяси күрескері Фидель Кастро түрмеде жатқан кезінде Момышұлының кітаптарын оқып, көзқарастарының нығаюына ықпал еткенін айтады. Елге оралған соң қорғаныс комиссариатына, яғни қазіргіше министрлік басшылықтан ой болған. Алайда елдегі науқаншылдық оған жол бермеді. Тіпті ректор Өмірбек Жолдасбеков Қазақ ұлттық университетінің әскери кафедрасына жұмыс қалмақ болады. Алайда оған да қарсылық болған деседі. Кейін бірыңғай шығармашылыққа келді. Ол қазақ және орыс тілдерінде бірдей жазып, өз өміріндегі көрген білгендерін шығармаларына арқау етті. Бауыржан Момышұлы өмірінде бірнеше рет үйленіп шаңырақ көтерген. Алғашқы зайыбы Бибіжамал Мұқанқызынан Бақытжан есімді ұлы дүниеге келген. Ұлы да жазушылықпен айналысқан. Екінші әйелі Вера Строева Бауыржанның әдебиетке келуіне әсер еткен. Клавдия Коркина атты сыған қызымен бас құрып, одан Елена Бауыржан қызы деген перзент сүйген. Тағы бір әйелі Бақытжамал Қалибек қызымен 10 жыл бірге болған.